Алматы облысындағы 17 ауданның ішіндегі халқы тығыз орналасқаны Қарасай ауданы. Мұндағы 52 ауылдың 40-тан астамында бір Аллаға мінәжат ететін құлшылық орындары бар. Сондай ауылдардың бірі Әйтей аймағына қарасты Еңбекші ауылы. Бағдарламамыздың бұл санында Еңбекшідегі Асыл Ата мешітін назарларыңызға ұсынбақпыз. Бұл мешіт дейді, осы бір жерге қағып қойған қазық тәрізді дейді. Осы айналасына нұрын шашып, берекесін келтіріп тұрады мешіт. Енді осы мешітінде салынуыменен қаншама осы ауылдағы адамдар осы дінге келуіне себепші болды десек те болады. Осы мешіттің салынуы. Мен Қазақстанда өздеріңіз білесіздер, 3000-ға жуық мешітіміз бар, Аллаға шүкір. Бұл мешітінде осы халқы қызмет жасап атқанына 10 жылдың төңірегінде болған. Бұл мешіттің енді бір ерекшелігі, бір орналасуында жолдың бойы 9 жол торабы десек те болады. Мешіт мекені. Аллы үйлерінің көтеріңкі жерге және ел көп өтетін жолдың бойына тұрғызылуы халықтардың асыл дініміз исламға бет бұруына өз септігін тигізеді. Көрікті жерге тұрғызылған Асыл Ата мешіті де Еңбекші ауылының тұрғындарын иман жолына бастап келеді. Ауылға кіребер жерден Аллы үйін бірден байқауға болады. Жалпы енді ауылымызда 5 уақыт намазға Аллаға шүкір жамағатымыз жақсы жиналады. 20 адам. Кейде одан да көп болады. Бір қатар екі сап кейде болады. Күндіз енді көбінесе жамағаттарымыз жұмыста. Қалада, қаскелінде, басқа жерлерде жұмыста. Ал мынау құфтан намазы мен таң намазына Аллаға шүкір жақсы жиналады. Жамағаттарымыз жақсы. Көбінесе қазір жастар. Жастар көп осы намазға, мешітке көп деп қазір жастар тартылуда. Қазір өздеріңіз білесіздер, қалада да мысалы жастар көп. Бізде де ауылда мына дінге бет бұрып жатқан жастардың саны көп. Мешіт имамы. Асыл Ата мешітінің имамы Қанат Сейітқазыұлы есімді азамат. Бұдан бұрын ол Алматы облысы аудандарындағы бірнеше мешітте қызмет еткен. Ал Еңбекші ауылына молда болып келгендігіне бір жылдан асты. Осы күнде біраз имамдарымыздың тұрмыс халі жағдайы бір мақтанарлықтай емес. Елдің, жұрттың, жамағаттың арқасында күн көріп, нәпақасын тауып, бала шағасын бағып жүр. Қинала жүрсе де бізге Құраннан, басқадан, хадистерден, сүннеттерімізден пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның дәрісін беріп жүрген имамдарымызға көп-көп алғыстарымызды айтамыз. Ел болам десең, бесігіңді түзе демекші, дініміздің бесігі болған, исламның бесігі болған, неге өздеріңізде байқаған боларсыздар. Трассадан келсеңіздер, мешітіміз мен мұндалап өзі шақырып тұр. Еріксіз Алланы және Алланың парыздарын, оның үкімдерін адамның ойына салады. Қазір мешітімізде жамағат көп, Құдайға шүкір, Аллаға шүкір көп. Жастар көп. Соның ішінде жастардың біразы менімен қатар, менен де жас, 30-25 аралығында жастар өте көп. Шалғай ауылдағы мешіт болғандықтан мұнда бір имамнан өзге қызметкер қарастырылмаған. Қанат бауырымыз бас имам да, көмекшінің де және өзге де қызметкерлердің де жұмысын қатар атқара береді. Бұл енді ауыл болғаннан кейін қалалық жер емес. Енді қазір имамдардың жетіспеушілігінен осы жерде жалғыз өзім қызмет етіп жатсам да, бірақ қазір жамағат бар, шәкіртіне балалар бар, қаншама жетілген. Қазір біреуі азан айтып, біреуі намаз беріп, Құран оқып беріп, сондай жаңағындай жәрдемдерін тигізіп жатады. Айтау жалғыздығымды білдіртпейді. Шәкірттер бар, қаншама қазір азанды үйреніп, мынау Құранды тәжвиттен оқып үйреніп, қазір машалла біраз жетістіктерге жетіп қалды. Осында бір жыл төңірегінде болды, міне бір жыл болады осы ауылға келгеніме. Осы бір жыл міне қызмет етіп жатырмыз осы мешітте. Мешіт тарихы. Мешіттің іргетасы қалана бастағанына осы жылы 10 жыл толады. Сол кездегі аудан әкімінің тікелей қолдауымен бой көтерген құлшылық орны ашылған сәттен бастап жергілікті тұрғындардың қуанышына айналды. Қайрат Байбақтыұлы әкім болып тұрғанда жердің орнын алып, артынан осы мешітті
Asıl atanın atman salamız деп сол Baybaktıoğlu Kayrat'ın arkasında olsun meşit salınıp birinci imam boğan, imam boğan Gazi Üzbek degen jigit ol bala 5 yılda ıştap osında aşılı saltanatı öttü. Aşılı saltanatında da avlumuzun bu avlumuzun adamları da elde jurtu da berde jaksı uyumşul uyumşul sodan beri mına jaksı jumıs istep tur. Kelgen mına molda balalar da bari jas osu avuldun aytur bar joğuna jetistiklerin alğı süyürüp köy elge körsötüp osunça uaktıqa deyin keldi. 2002 jılgı sanak boyunca Eñbekşi avulında 3000'a juq xalq turat. Munda Kazaklarmen qatar nemis, orıs, türk halkları ıntımaq pen birlikte tatu tätte ömür sürüp jatır. Müslüman jurtının barlığı da meşitke gelip kündelikte pulşılıktarın ödeydi. Eñbekşi aulı bul körüktü, ibadatlı, mädeniyetli sonday aul bolup esepteledi. Onun dälili aulumuzun basında mine arkaday meşit var. Odan bulay qaray jürsöñizdir balalarga salınğan alan var. Boy götürüp geljatır. Köşemizde su ağar var. Jaqında salınğan bär jaqsı. Arlasañızlar ar jağımızda köl var. Öte jaqsı. Awulımızın aqsaqaldarı, imamımız jäne halkka tamaq pen qamtamasız etip turğan mağazinlerimiz var. Türlü türlü, her türlü nerseleri satıp turğan halkka kamkor jasap turğan. Sol üçin halkımız kamkorlu, mädeniyetli, awqatlı dep esepteu bolat. Halktıñ mädeniyetke tartu üçin halkta mädeniyet oşağına tartu üçin mınau mäşhit ortası oşağı Allah'ın üyi dep esepteledi bul. Allah'ın üyi bolğandan keyin halktıñ üyi dep esepteledi. Meşit säuleti. Asıl ata meşiti қос мұнаралы құрылыс түріне жатады. Мұнара басындағы шағын күмбезшелер және мешіттің негізгі күмбезі алыстан көз тартады. Сұрастырып көргеніміздей құлшылық үйінің қабырғаларына қаланған кірпіштер көршілес Өзбекстан Республикасынан әкелінген екен. Осы ауылдың жамағатымен осы жұмадан жұмаға пешін намаздарын келіп оқып жатырмыз. Өте көп рахмет Қайратқа дегім келеді. Ауылы ақсақалдары үйімді келіп осы мешітке қатынасады. Намазларын осы жерге келіп оқиды, бес уақыт намазларын. Біз де осы келіп оқып жатырмыз. Аллаға шүкір, мыңда бір. Кішкентай баладан баса үлкен ақсақалға дейін бәрі де келіп қатынасады жұма намазға. Соның бірі болып біз де келіп осы намазды оқып жатырмыз. Rahmet Qayratqa köp köp rahmet degimiz keledi. Tösöytin tösenişke palasımızda joq kiştenkemiz joq bolgon jerge ayeldar barlygymyz kelip ap atö bir bir nemizdi süyrölüp kelip o jerge kelip so nemi Quranymyzdy okup namazymyzdy okup aytyr süytip süytip edik. Fundamentin quyganda barlygymyz kelip bir bir kürögimizdi alıp osu fundamentin quyup edik ayeldem erkekdem. Endi жақсылык бола берсин, ар кашында жақсылык болуп, барлыгын сиздер де, биздер де барымыз аман эсен болайык. Осы тилебимизди тилеп, осы мешитте жүрө берейик. Мешитте Eñbekşi халкы бөкүл аул болуп, асар менен тургузган. Иргетасын куятын кезде ер кишилер менен катар аулдагы айелдер жамагаты да үлкен жардамын тийгизген. Мешит тургузуу оңой шаруу эмес. Ауылдагы апалардын мешит курулушуна берген руханий демеушилиги жөнүндө Жумагүл Төлөген кызы бираз сыр шертти. Фундаментине күрөгүбүз менен жаңа не салдык? Ком не салыңдар? Бисмиллахир рахманир рахим. Кудай күлүп ойноп, осы мешитте жүрүп, тилек тилейк деп жаңа салдыртып, одан кейин барып жаңагы Кайрат баурумуз Кудай берди. Кудай халаса аман эсен осы мешитти салдыртып беремин деп. Сол уәдесінде тұрды. 3 жылдама әйтеу бітіріп берді. Құдайға шүкір,
osırağa kelip baldarımız ne üyrenip kelgen jañağı imamlar sabaq beredi, üyretedi baldarımız. Anı baqtı bala degen bir qazapamız bar tuğun. Biyil gana joq boldı. O kisiden sabaq aldık. Baldarımız sabaq üyrendi. Jaqsı Quran oquwdu üyrendi. Jaqsı Xudayğa şükür jaman emes biz. Meşittegi kulşılıqtar. Asıl ata meşitinde eş bir namaz jamağatsız oqılğan emes. Meşitke kelüşlerden jas erekşeligi de er türlü. Negizinen özge meşitlerdegi siyaqtı munda da jastar köp. Tatuluqpen ağız birşilik ayasında iman jolun ustanıp oturgan asıl ata meşitinin qaumın ıntımağı jarasqan meşitlerden qatarına jatqızalamız. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله 2007'de bastadı 2010'da bitti bu meşit Kudayğa şükür sodan beri bu şirde biraz imamlar geldi jas imamlar Birek özleri aytıp özleri avıstırat, özleri nitet jogarı jaqtan. Kudayğa şükür, bär imamdardın bäri jaqsı. Rahmet bularga, kösegeske görsün, Allah osılarga ar qaray tağı jogarlay bersin, dendere sau bolsun. Dalağa izdimeymiz, şıqanda işqağa barmaymız, özümü aldan bala şağada ülken kütilderde bär bir şirge kelip atır. Rahmet qayrat bağırmızğa, imamdarga rahmet olsa, jas bolsa da Elge bas bolup, bär üç yerde aql aytıp, bilgendern vağızdarın aytıp, süytip jürüp. Oqu ağartu. Asıl ata meşitinde qoşluq türleri tügel men orındalat. Sonmen qatar, qanat imam ilim qılımğa da den qoyğan. Atap aytqanda, munda Quran, hadis, fiqh pänderi boyunşa kün sayın dersler jüret. Osı meşitke gelip, ülkün kişi namaz oqıp jatqan barlığı Bir-birimizge jene de takapparlanudan, bir-birimizde bir mensin bey qaludan ne istemiz kereken, saqtanuvimiz kerek. Kişipeyildilik musulmanlıqqa, musulman adamğa jarasımdı sifat. Jene de meşitin adebine köp mən berimiz kerek. Mende jene aytıq, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytı, maqsatımız qurmet jamaat, jannatqa kiru eken. Al eger bizde osınday bir Кішкентай бір тәкаппарлық болатын болса, жүрегімізде айығуымыз керек. Бұл нәрсені бізді жүрегімізден кетіретін нәрсе, яғни кішіпейілділік. Ғалымдарымыздың айтуы бойынша, мына мұсылмандар дейді, қай кезде де мына жеңіліске жететін болса дейді. Осы жәнегі ауыз біршілігінің жоқтығынан, өздерінің адырауларынан жеңіліс тапқан дейді. Бұл тәкаппарлық Nesteydi, jenege ağız birşilikti getiredi. No, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisinde aytadı, Peygamberimiz titdey de bolsa da jüreginde takabbarlık bar adam jennetke kirmeydi degen. Ärine, Kur'an-Kerim sürelerin jattau meşittegi negizge ders retinde bekitilgen. Şakirtlerden biraz bölüge kasiyetti kitabımızdan birneşe süresin jattap koygan. Erbol Jaqsılıqulı osında jastardan birinen sanaladı. Басқа да айда бір әңгімелерді естіп жатамыз, мешітке баруға болмайды екен, басқа жолға түседі екен, анау екен, мынау екен деп енді ол аса бір ішіне тереңге кіре бермей қояйық, бірақ ол мешітке келсе, иншалла балдарыңыз ондай болмайды. Ешкімнің баласына еш имам, сен жаман бол, сен Құран үйренбе, сен жас үлкенге қарсы тұр, немесе басқа жаққа кет, басқа жаққа бар деп үйретіп жатқан ешкім жоқ. Оған әуелі Алла және де мына мешітіміз біз куә. Сондықтан әлі де болса мен көп ата-аналарды, көп жас үлкендерді балдарын мешітке бағыттауды, көшедегі бос уақытын, артық уақытын
bir saat bolsa da, iki saat bolsa da meşitke bağıttaudı. Meşitin içinde bolıp jatkan ışkı dünyelerde üyrenudi. Dürüs köz karas, dürüs tüsünük kalıptastırudı ötünüş kılıp tilep kalar edin. Ötkene meşitimizde eşkanday katiye jene teris tüsünükke bağıttaydın uağız nasihat da basqa da ondaylar bolmaydı, bolğan da yemez. Allah Allah'sa tek kana atam deytin, anam deytin, əkem deytin, elim deytin, jürtüm deytin şakirtler gana, orpaqtar gana ösüp önet bol jerde. Körşles Kumaral, Sauınşı ауылдарында әлі күнге дейін мешіт жоқ. Ол елді мекендердің тұрғындары жұма және айт намаздарына еңбекшідегі осы мешітке келіп құлшылықтарын өтеп жүр. Көпшілік халық алдағы уақытта көрші ауылдардан да дәл осындай құлшылық үйлері бой көтерсе екен деп армандайды. Бәлкім еліміздегі әрбір ауылда мешіт тұрғызылатын күн де алыс емес шығар. Алла бізді жүрегі мешітке байланған пенделерінен етсін деп тілейміз.